Құмар ойынның құрығында жүрмін. Осылай деп астарлы хаттан Астана қаласының тұрғыны Мақсат Пірниязов көмек сұрады. Болды, бір қанша ұтылдым екен осы уақытқа дейін деген, бір 100 миллион ой бар бар шығар. Құнығып кеткеніңізді қашан түсіндіңіз? Әбден қарызға батқаннан кейін өзім. Қарызға. Қарыз болды. Игроман, Немен ажырасып наркоман, алкоголиктің ішінде ең жаман, ең қатыгез, ең хитрый, ең конченый адам. Ол игроман. Игроман. Вроде қойған сияқты болып жүреді бір аптаға дейін, сосын қайтадан басталады. Ол эйфорияны ұтылса да алады, ұтса да алады. Ол сол жерде болса, соның өзі бұл ол үшін кайф болып есептелінеді. Мухажан выиграл 2 миллиона долларов, 876 миллионов тенге. Өтірік, алдау, арбау, қылмысқа барғаныңыз рас па? Иә, рас. Астарлы ақиқат. Бейсенбі күні КТК-да.